Енді коржды бөліктерге бөлеміз. Осындай кішкентай бөліктерге бөліп, ыдысымызға саламыз. Кез келген ыдысқа салып дайындасаңыздар болады. Мен осындай 4 бұрышты ыдысқа салдым. Дәл видеодағыдай осындай ұсақ-ұсақ бөліктер болуы қажет. Ал енді коржымыздың үстіне крем жағамыз. Біздің коржымыз ыстық болмауы қажет. Егер ол ыстық болатын болса, біздің креміміз еріп кетеді. Корждардың үстіне кремді тегіс қылып жағу қажет. Әйтпесе біздің трайфлымыз бүдір-бүдір болып қалады. Енді кремнің үстіне шоколадты ганашты құямыз. Ганаш та кептірілген болуы қажет. Міне осындай видеодағыдай болып шығуы қажет. Менің ойымша керемет болып шығып жатыр. Ал енді трайфлымыздың бетін әсемдейтін уақыт келіп жетті. Мен трайфлды құлпынай және де арахиспен әсемдеймін деп шештім. Бар фантазияларыңызды қосып әсемдеңіздер. Осымен біздің трайфл дайын болып шықты, ал енді оның дәмін тататын боламыз. Өте дәмді болып шықты, маған қатты ұнады. Оны сөзбен жеткізу мүмкін емес. Міндетті түрде әзірлеп көріңіздер, отбасыларыңыз ұнатады. Ал енді видеоға лайк басып, маған тіркелуді ұмытпаңыздар.